Атырау облысында жалғыз шағын қала бар, Құлсары деген. Жылой ауданының орталығы 1934 жылы мұнайшылар ауылы ретінде құрылған. Ал 1952 жылдан бері аудан орталығы. Өсті өркендеді, 2001 жылдың 12 қыркүйегінде шағын қала мәртебесін иеленді. Құлсарыда бүгінде 53 мыңнан астам тұрғын бар, дені құмнан май айырған мұнайшы. Қалада сондықтан жұмыссыздық мәселесі оншалықты жағадан алып тұрған жоқ. Бірақ шаһардың коммуналдық жүйесі сыр бергелі қашан. Жылу мен ауыз су құбырлары әбден тозып біткен. Жергілікті әкімдік жамап жасқап көргенмен нәтиже шамалы. Қаражаттың тапшылығы мен қолдың қысқалығы да талап пен тілекті тұсап тұр. Осы ретте құлсарлық билік пен бұқара үкіметтің шағын қалаларды дамыту жөніндегі бағдарламасынан зор үміт күтіп отыр. Бекен Әлирахым Құлсарға барып келді. Атырау облысының Жылой ауданында 75 мыңға жуық халық тұрады. Оның 53 мыңы шағын қала Құлсарының тұрғындары. Жалпы аудан жұртшылығының күнкөрісі мұнай өндірісімен тығыз байланысты. Мәселен, аудан бойынша мұнай саласынан нәпақа айыратындардың саны 40% болса, оның 12% қала тұрғындары. Өмірғазы Ерғалиев солардың санатында. 35 жылдық еңбек өтілі бар мұнай операторының бүгінгі жалақысы 275 мың теңге. Әрине, бұл қатардағы мұнайшылардың барлығының жалақысы осы көлемде деген сөз емес. Біздер енді үш мезгіл жаңағы ыстық тамағымызда жататын орнымыз бар. Бәрі қалай болғанда қазіргі заманның талабына сай страховой полисіміз бар. Сол бойынша жаңағы әйеліммен содан кейін мен кәмелетке толған екі балама жаңағы страховой полис беріледі. Сол арқылы олардың да денсаулығы несі үнемі қадағалауда. Сонымен қатар осы мұнайлы өлкеде жұмыссыз жүргендер де жоқ емес. Бүгінгі күнге олардың саны 3000-нан асып жығылады. 55 адам кәсіби оқуға жіберілді, 531 адам қайта даярлау курстарына жіберілді, және 28 адам біліктілік курстарынан өтті. Және сонымен қатар әлеуметтік жұмыс орындары ұйымдастырылып, оған былтырғы жылы 35 адам 8 мекемемен келісімшартқа отыру арқылы 35 адам жұмысқа жіберілді. Әлеуметтің әлеуетін көтерудің тағы бір жолы үкіметтің жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы. Осы бағдарлама бойынша былтыр кәсіби даярлау, біліктілікті арттыру, әлеуметтік жұмыс орындарын құру арқылы 1000-ға жуық адам жұмысқа орналасты. Аталған бағдарламаның тағы бір бағыты ауылдық жерлердегі кәсіпкерлікті дамыту. Өткен жылы арнайы несие серіктестігі құрылып, 13 адамға 25 миллион теңге берілген болатын. Биыл осы жоба бойынша 30 миллион теңгеге жуық қаржы қарастырылып отыр. Мәселен, қала маңынан жеке шаруашылық ашқан кәсіпкер Сейтжан Балжігітов күні кеше ғана жұмыспен қамту 20-да-20 бағдарламасы аясында жеңілдетілген несие алды. Жолдасымыз екеуміз 5 миллион 600 мың ақша алдық. Оны осы малдың өсіміне техникалар жаңартуға жұмсап отыр. Ода болса көп пайда. Мұнайлы қала Құлсарының ондаған жыл бойы шешімін таба алмай келе жатқан проблемаларды жеткілікті. Қала тұрғындарының ең басты тауқыметі жылу. Шағын аудандарда ыстық су мен жылу жүйесінің тоқтатылғанына 3-4 жылдан асқан. Содан бері тұрғындар амалдап күн көріп келеді. Пәтер жылытудың түрлі амалына көшкен. Біреулер қыстай электр қондырғысы арқылы баспанасын жылытса, енді бірі газ плитасын пайдаланады. Қатты суық болғанда осы бір комнатта отырдық балдармен, газ жағып қоямыз астын үстін бәрін. Шағын аудандардағы 4600 пәтердің 1000-нан астамы табиғи газбен жылытылады. Ал көгілдір отынның иісі адам өміріне аса қауіпті. Мәселен, өткен қыстың өзінде ондаған пәтер өртке оранды. Қала тұрғыны Шолпан Кенжееваның анасы мен сіңілісі осы ыстан уланып қайтыс болды. Шарасыз жан қала әкімшілігінен көмек сұрап отыр. Екі адам кетіп отыр. Мен анам мен кішкентай сіңлім. Мына үйде тұрады, мен үшінші пәтерде тұрады. Оқушылар қайтты. Қайтты. Қазасы болды, қаза болып кетті. Газ кейін қарай шағады. Көп қабатты үйлерді жылумен қамтамасыз ету жергілікті биліктің ең бір жанды жері. Өйткені ортақ жылу құбырын жүргізуге тұрғындардың біразы наразы. 2005-ке тұрып көптеп көлемде қазір КСК құрғыздық. Адамдары действительно түсіндіріп айттық, құрдық. Енді қалғандарына өздері құру керек адамдар. Өздері КСК болмай, ол жер түзелмейді. Құлсары қаласындағы тағы бір өзекті мәселе ауыз су. Көп қабатты үйдің тұрғындары сонау 90-шы жылдардан бері суды қысы жазы шелектеп тасып ішеді. Бұл қиындыққа нүкте қойылатын уақытта жақын қалған секілді. 2009 жылдан бастап шетелдік мұнай компаниясы қолға алған арнайы жоба бұйыртса биыл бітеді. Көп қатарлы үйлерімізде шешілмей жатқан ауыз су мәселелері толықтай биыл 2012 жылы толықтай шешімін табады деген сенімдеміз. Бұрынғы ескі орталық жылу қазандығы 1986 жылы салынып, бірақ оның ескіргеніне байланысты жаңа жылу қазандығы салынып жатыр.
Елбасы тапсырмасының арқасында Құлсары қаласының бюджеті 4,5 есеге көбейді. Биылдан бастап қаланың керек жарағына 4 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінеді. Оған қосымша шағын қала мәртебесі үшін тағы да қаржы қарастырылған. Облыс аумағындағы жалғыз шағын қала Құлсарының бүгінгі тыныс-тіршілігі осындай. Ал Мақат, Доссор, Аққыстау секілді мұнай өндіруші кенттер де экономикалық түлеу мен әлеуметтік жаңғыртуды қажет етеді. Бірақ олар әзірге шағын шаһар санатына ілікпеген. Сондықтан жергілікті мәслихат депутаттары үкіметке ұсыныс жасамақ ниетте. Атырау облысынан Бекен Әлирахым, Өнербек Жаңабаев, Армат Әбитов, Апта Кезет.